Президент Қасым-Жомарт Тоқаев шахтада қаза болған жұмысшылардың отбасыларына көңіл айтты. Және үкіметпен Қарағанды облысы әкіміне апат себептерін анықтау үшін шұғыл шаралар қабылдауды, қайтыс болған және зардап шеккен азаматтардың отбасыларын тиісті көмек көрсетуді тапсырды. Апаттан соң брифинг өткізген төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин бұл техногендік сипаттағы апат болуы мүмкін деп болжады. Қазір ArcelorMittalдың барлық шахталарында жұмыс бір тәулікке тоқтатылды. Жиынға ArcelorMittal өкілдері келген жоқ. Ал облыс әкімі қаза болғандардың отбасына көмек беріледі деп уәде берді. Будет оказана материальная помощь. Қаза тапқан азаматтардың отбасына олардың 10 жылдық жалақысы беріледі. Сондай-ақ несиелерін кешіру, балаларын оқытып беру жағын қолға аламыз. Пәтер беру мәселесі де қаралып жатыр. Жаңалықтарымызды Айбат YouTube каналымыздан көре аласыздар, сондай-ақ Facebook, Instagram және Telegram парақшаларымыздан оқи аласыздар. Еліміздегі ең маңызды ақпараттарды жіберіп алмас үшін бізге тіркеліп, пікір қалдырып және достарыңызбен бөлісіңіздер.